Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, қайырлы таң, қадірменді көрермен. Қазспорт арнасының эфирінде волейбол. Бұл әйелдер арасында Қазақстанның 32-ші чемпионаты, 3-ші тур, Павлодар қаласы, Баянтау спорт кешені. Және бүгін 3-ші тур ойындарына түйін қойылады. Алғашқы матч сіздердің назарыңызда Түркістанның Тұраны Қарағанды командасына қарсы кездесу өткізеді. Ну и вот все начинается. Результативные атаки. 40 баллов в турнирной таблице за 18 сыгранных матчей. И такие же показатели именно по баллам у Берели и ЖТСУ. Причем из команды из Талдыкургана одинаковое количество сыгранных матчей, тогда как у Берели 17. То есть... Элеонора Аланда Горнен Либера Габосат Берда. Наталья Журба қайтарды, қапталмен шабул, блок, Марьяна Тимофееваның ұрғаны өтпеді, және 25-9 қадырменді жанкер, бірінші партияны Тұран командасы түкті қиналмай өзінің пайдасына аяқтады. 15 минут кеше Алтайға қарсы бірінші партия 14 минут болған, қазір 15 минуттың ішінде бірінші партияға түркістандық команда нүкте. Веселинович. 9 раз она подавала в начале первой партии. Посмотрим, как сейчас. Стреляет эйсом. И 1-0 Туран повели там. Шмартия с рандобом кайтар алмаған. Богданова. Мне. 15-6. Сандуғаш Асанова жетті. Сана Нарқұлова ортада. Қарсыласты қапыда қалдырды. Және... Осылайша, екінші партияда қадырменді көрермен өз мәресіне жетті. С подачи Караганды. Все начинается. Леонора Кушнирова готова эту подачу выполнить. Здесь есть прием от Сыроежкиной. Выводит Сану Анаркулову. И, пожалуйста, в пятую зону пошла эта диагональ. Без каких-либо проблем. 1-0. Туран открывает счет. Сыроежкина. Нетбол. Либера жетті. Галамойц. Қазандыққа қарай. Богданова. Пайп. Алтыншы аймақтан шабуға шықты. Самойленко. Аут емес. Блокқа тиіп кеткен. 16-4. Матчпойнт. Тұранда. 5 мүмкіндік бар. Алина Алимбекованың өз қателесті. Және ойын аяқталды. Матч нәтижесі 25-9, 25-14, 25-15.
19 Туран 43 ұпай уақытша 2-ші орынға шықты. Қарағанды командасы үшін бұл 17-ші жеңіліс. Осы маусымдағы 19-ші кездесуін өткізіп жатыр. Бұл турдағы матчтарын аяқтады.